Бізде келесі онлайн тақтамыз, ол бізде Padlet тақтасы. Обновить еттім. Бірінші бетте «Зарегистрироваться бесплатно» дейміз. Google почтамыз арқылы регистрация жасаймыз, өзіміздің аккаунтымызды таңдаймыз. Бұл жерде регистрациядан кейін негізі платный жүреді версиясы, бірақ біз бесплатныйына кіреміз. Жаңағыдай бесплатныйда жаңағыдай үш тақта жасау сізге тегін болады. Бағасын өздеріңіз экранда көрдіңіздер. «Создать доску» дейміз. Стена, лента, колонки, карта, холст, хронология, раскадровка деп өзіңіз таңдайсыз керегіңізді өзіңізге. Үшеуіне жасау жаңағыдай тегін. Сол себепті өзіңізге қажет досканы таңдап, креативіңізге байланысты, шеберлігіңізге байланысты тақтаны жасап аласыз. Кейін «Поделиться» деп ссылкасымен бөлісе аласыз.